Отандық компаниялар құс етін экспортқа да шығарып, ішкі нарықтың 67%-де қамтыған. Мамандар өндіріс көлемінің ұлғайғандығын айтады. Оған себеп импорттың азаюы. Ақмола облысы аумағында 3 ірі құс фабрикасы бар. Олар Макинс, Капитал Проджектс ЛТД және Ижевский. Ол Елорданың қауіпсіздік белдеуінің 30%-ын қамтамасыз етіп отыр. Өңірлік кәсіпкерлер палатасының мәліметінше төтенше жағдай кезінде көп кәсіпорындардың жұмысы тоқтағанда, бұл үш мекеме өндірісін әрі қарай жүргізген. Наоборот, в тот период, когда... Қызмет көрсету саласы тоқтап қалғанда, біздікілер өндірісті дамыта түсті. Макинск құс фабрикасы үшінші кезеңін іске қосуды жоспарлап отыр. Біз қазір Capital Project LTD кәсіпорнымен жылына қосымша тағы 10 000 тонна ет өндіру мәселесін қарастырудамыз. Қазір келісу жұмыстары жүруде. Егер ол жүзеге асса, құс өндіру жөнінен Ақмола облысы нарықта алдыңғы орында болмақ. Бұл шағын құс фабрикасы Көкшетау іргесіндегі гранитный елді мекенінде орналасқан. Кәсіпорынның нарыққа шыққанына небәрі 2 жыл. Бүгінде ол жылына 2,5 тонна ет өндіреді. 2018 жылы бұл көрсеткіш небәрі 500 тонна болған. Өндірушілердің айтуларынша олар өндіретін ет ешқандай химиялық қоспасы жоқ табиғи өнім. Басты жоспарымыз бұрынғы Көкшетау облысының 100 радиус аумағындағы базарға өнімдерімізді шығару. Бұл Щучинск, Макинск, Тайынша, Саумалкөл аудандары мен Кішкенекөл ауылы. Біздің тауарлар бұл аймақтарға тасымалдауға жеткілікті. Өнімдеріміз халал стандарттарына сәйкес, Жем-Зеренді ауданында өсіріледі. Тек жүгеріні Алматыдан жеткіземіз. Біздің тауық еттерін жеген адам басқа құс етіне қызықпайды да. Себебі құстардың сүйегі ірі, еті мығым. Химияны қолданбаймыз. Табиғи таза өнім. Десе де импортты алмастыру мен дүкен сөрелері мен базардағы отандық тауық санының ұлғаюы оның бағасының азаюына әсер еткен жоқ. Ол көп жерде қымбаттаған. Ең қымбат құс Ақтауда 1100 теңге. Ең арзаны Қостанайда 1 килограммы 758 теңге. Тауықтың сан еті 7%-ке қымбаттаған. Әсіресе Елордада. Бас қалада тауықтың сан еті 967 теңгеден сатылады. Көкшетаулықтар оны 769 теңгеден сатып алады. Ең арзан тауық еті Ақтөбеде. Оның құны 697 теңге. Күн сайын Ақмола өңірі 200 тонна құс етін өндіреді. Жыл соңында оның көлемін 300-ге дейін жеткізу көзделген. Ақмола облысы ет өндірісін ұлғайтып, толықтай импорт алмастыруға көшу міндетін қойып отыр. Айгүл Мырзағалиқызы, Сәния Көпжасарова, Бауыржан Смағұлов, Абай Төлеген, Көкше ақпарат.